Тапсырмаңыз тым көп, бірақ уақытыңыз аз ба? Менің ойымша, бұны түзету керек. Сіздерге HR Еңбек порталы көмектесе алады. Мұнда сізге еңбек шарттарын тіркеу, жұмысқа қабылдау кезінде жасалған қызметкерлеріңіздің жеке істері қолжетімді. Енді үйілген қағаздарды сақтаудың қажеті жоқ. Себебі HR Еңбек арқылы үміткерге қол қою үшін электронды еңбек шартын жіберу жеткілікті. Оған порталда немесе HR Еңбек мобильді қосымшасында ғана қол қою ғана қажет. HR Еңбекте жасалған электрондық еңбек шарты автоматты түрде еңбек шарттарын есепке алудың бірыңғай жүйесінде тіркеледі. Дәл сол жерде жүктілікке және босануына байланысты жәрдемақыларды тағайындау үшін қызметкерлерге әлеуметтік демалысты тіркеу оңай әрі жеңіл. Бұл сіздің қызметкерлеріңізді халыққа қызмет көрсету орталығында кезекте тұрудан босатады. Еңбек заңнамасының сақталуына күмәнданасыз ба? Жүйе сауалнамадағы жауаптарыңызды автоматты түрде талдап, Еңбек кодексіне сәйкес бұзушылықтарды жою бойынша ұсыныстар береді. HR Еңбек порталы арқылы өзіңізді күнделікті жұмыстан босатыңыз. Жұмысқа орналасу үшін құжаттарды жинау барысында қиындықтар туындап жатыр ма? HR Еңбек сіздің құнды уақытыңызды үнемдейді. Порталда жеке іс қызметін пайдалана отырып, жұмыс беруші мемлекеттік органдардан еңбек шартын жасасу үшін қажетті құжаттарды электронды түрде алады және сіздің жеке кабинетіңізге электронды жеке ісін жібереді. Ал сізге тек HR Еңбек порталында немесе мобильді қосымшада жұмысқа орналасуға келісім беріп, еңбек шартын жасасаңыз болады. Жұмыс кітапшасы немесе жұмыс орныңыздан анықтама қажет болса, оларды порталдан оңай жүктеп алуға болады. HR Еңбек: қажетсіз қиындықтарсыз еңбек қатынастарын тіркеу.